Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылғалы 5 жыл болды. Осы уақыт ішінде саланың бюджеті 2 есе артқан. Биыл оған тағы 2 триллион теңгеден астам ақша бөлінді. Бірақ медицина қызметінің сапасы жақсарды деу қиын. Бұдан бөлек коммуналдық саланың жұмысы да реттелмей тұр. Үлкен қалаларда мезгіліне бір су тапшылығы байқалып, электр энергиясы болмай қалып жатады. Жалпы, халықтың базынасы бар. Оны назарға алатын жаңа үкіметтен жұртшылық не күтеді? Тілшіміз халық арасында сауал жүргізген еді, соған зер салсақ. Менде осыдан 1-2 ай бұрын мен өзім қатты ауырдым. Кор деген ауырға ен шығатын кезінде. И потом мен 2 аптадай жаттым. И потом бізде жедел жәрдем маша келмеді. Сақтандыру болмаса адам өле берсін деген сияқты ғой. Мен өзір көшеде жастарым саксабай кетіп, андамында орынып. Сол айлығыны көп болатын болса, олар сүйіп жүрмеседі. Бір жерде орнықты істереді. Өкіметке де налог сюжет естесімен сол бойынша. Сол менің тілегім. Жаңа үкіметіміз жақсы жұмыстар атқарсын, елімізге қызмет етсін. Для меня все-таки главная вода. Бастысы үйге су келіп тұрса болды, ол тіршілік нәрі. Сондай-ақ электр энергиясы да тұрақты болу керек. Айткенде қыстыгүні қатты жел болып, немесе жазда жол жөндеу жұмыстары жүрсе су ішіп, жарық сөніп қалады. Коммуналдық қызметтің реттелгенін қалаймын. Жаңа үкімет жасақталып отыр. Енді жаңа үкімет жасақталса тек қана жақсылық болады деп ойлаймыз енді. Жақсылық күтеміз, бір өзгеріс болатын шығар. Жаңа Каспий Маспийдің аударымын бәрін халыққа қарай оң шешімін шешіп тауып беретін шығар деп ойлаймыз. Я надеюсь, что правительство в дальнейшем. Үкімет алдағы уақытта салық саясатын дұрыстайды деп ойлаймын. Шағын және орта бизнес өкілдері жұмысын кедергісіз жасай берсе деймін. Салық комитеті ұсақ ақша аударымдары бойынша тексеру жүргізуіне қарсымын.